Осы апта адамдар ғана емес, аспан әлемі де бір бұлқынып басылды. Жер шарының екі нүктесінде ерекше құбылыс болды. Бірінші, Ресейдің Челябинск қаласының маңына метеориттік жауын жауса, көлемі футбол алаңындай астероид жерге таяп келіп кері қайтты. Индонезияның Суматра аралының үстінде пайда болған бұл планета жерге 27700 шақырымға дейін жақындаған. Челябіде жерге құлаған ұшқыннан үйлердің терезелері қирап, 500-ге тарта адам жарақат алғаны болмаса, бұл қос оқиғаның да адам тіршілігіне оншалықты залалы тиген жоқ. Осы аптадағы әлемдегі оқиғалардың басты кейіпкерінің бірі Рим папасы 16-шы Бенедикт. 85 жастағы тұлға денсаулығына байланысты киелі тақтан бас тартты. Рим папасының қызметінен өз еркімен кетуі сирек кездесетін құбылыс. Мұндай жағдай осыдан шамамен 6 ғасыр бұрын болған екен. Ресми түрде 16-шы Бенедикт өз тағынан ақпанның 28-ші жұлдызында кетеді. Рим католиктік шіркеуінің конклавы жаңа папаны сайлау үшін келесі айда бас қосады. 31 наурыз күні, яғни Пасха мейрамына дейін жаңа Рим папасының есімі белгілі болмақ. Қазақстан мен Ватикан сонау 1993 жылдардың басында берік байланыс орнатқан, содан бері достық қарым-қатынас үзілген емес. 1998 жылдың қыркүйегінде елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Ватиканға барып, ынтымақтастық туралы келісімге қол қойылды. Арада 3 жыл өткен соң, яғни 2001 жылдың қыркүйегінде солтүстіктегі Рим папасы 2-ші Иоанн Павел мемлекеттік пасторлық сапармен Астанаға келді. Бұдан басқа екі жақты ресми сапарлар әлі күнге дейін жалғасып жатыр. Осыдан тура бір апта бұрын әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлері съезінің 10 жылдығына орай сенат төрағасы, съез хатшылығының басшысы Қайрат Мәми Ватиканға ресми сапармен барып қайтқан болатын.